Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қыс басталмай жатып, Қарағандыда көмір тапшылығының туындау себебі неде? Жұртшылықтың арасында сұранысқа ЕКА-12 маркалы жылу отынның бағасын көмір өндірушілері неге шарықтатты? Қаламыздағы бірнеше көшелер батпақтың астында қалып отыр. Теміртау мұражайына Петербургтен балауыздан жасалған мүсіндер топтамасы келді. Облысымызда қыс басталмай жатып көмір жетіспеушілігі біліне бастады. Аймақта жергілікті тұрғындардың арасында кеңінен таралған К-12 көмірі тапшы. Ал көмір өндіруші мекеме өкілдер аталмыш жылу отын қорының көлемі 8 миллион тоннадан асқанын айтып, бар кінәні тұрғындардың өзіне артты. Мейрамгүл Салқынбаева жалғастырады. Қар қылаулай бастағаннан жанталасып, әбігерге түскен жұртшылықтың көбінің көмір қоралары әлі бос. Үйткені қара алтын жетіңкіремей, бағасы да шарықтаған. Тұрғындар дефицитке айналған К-12 көмірі Қарағандының отын базаларына түссе де, тоннасы 9000 теңгеден кем болмайтын айтады. Бізге шопырлар қымбат сатып атыр. Қазір сол 8000-нің көмірін осы бір ай болған жоқ, қазір 9000-нен сатып жүр. Ал енді мынау К-12 елдің шамалары кемейді, көп балалы отбастары бар. Балтыр 4000-нан алатымыз, қазір 7000-нан көмір. А жаңса артқа жақсақ дұрыс жанбайды. Енді бар баламыз бар, жылда 10 тонна көмір аламыз. Менде әзір алған жоқ көмірді. Рапид көмірінің Қарағандыдағы бүгінгі бағасы 8,5 мың мен 9 мың теңгенің арасында, бірақ жылу отынның бұлтыры отын базаларында қазір мүлде жоқ. Ал Қарағандыдағы 4 бөлмелі үйлерді жылыту үшін жер үйлердің тұрғындары маусымына ең кемінде 5 тонна көмір кетіреді екен. Ал бұл шамамен 50 мың теңгенің көлеміндегі қаражатты қажет етеді. Ал үлкенді кішілі мекемелер бар кінәні жұртшылықтың өзінен іздеуде. Жоспарлы тапсырманы толығымен орындадық деген көмір өндірушілері отын мамыр маусым айларында тез сатылып, қалған уақытқа жетпей қалады деп ақталды. Қыстың қамын жазды ойлау керек. Бізде бұл жағдай жылда қайталанады. Мамыр айында тапсырыстар аз болады, жұмыскерлеріміз уақытын босқа өткізеді. Ал осындай уақытта К-12 көмірінің тек ұсағы ғана қалып, оны ешкім алмайды. Биылғы жылы Қарағанды облысы бойынша 12 миллион 270 мың тонна көмір өндірілген. Көмір өндіру жұмыстарына 17 099 адам жұмылдырылған. Ал рапид көмір қорының көлемі бүгін 8 миллион тоннадан асады. Былтырғыдан 500 теңгеге көтерілген К-12 жылу отының бағасы келешекте де тағы 10%-ға дейін шарықтауы мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Жазға Басов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда бір емес, бірнеше көше батпақтың астында қалып отыр. Ал сол көше тұрғындары балаларын мектепіне, балабақшаға апара алмай отырғанын айтып шағымданады. Олар осы мәселені кім шешіп береді деп әкімшілікпен Қарағанды су ұйымының табалдырығын тоздырғанына 3 жылдың жүзі өткен. Ал олар болса, қараусыз қалған жерге біз жауап бермейміз деген жауап қайырады екен. Толығырақ Айман Сағатайдың бейне материалында. Он переобулся, упал и назад домой. Какая может быть школа, когда ребенок, дети падают в грязи в этой? Осылай айқайға басқан тұрғындар батпақ жермен жүруге мәжбір. Ең алдымен олар мектеппен балабақшаға жету басты проблема дегенді айтып отыр. Тем невозможно ходить. Балалар өз беттермей мектепке бара алмайды. Мен алдымен балабақшаға баратын баламды мына көшенің басына ана жолға дейін көтеріп апарамын. Одан кейін үлкен баламды тура солай көтерем. Балалар құлайды мына батпаққа. Барлық жерге хабарластық, жауап жоқ. Әдеттегідей таяқтың бір басы әкімдіктегілерге тиіп отыр. Тұрғындар қалалық әкімшілікке сан мәрте барғанымызбен халық туындаған мәселенің түйінін шешуге олар асығар емес деп ашынады. Акимат не хочет ничего. Мына былыққа әкімшіліктегілер араласқысы келмейді. Тек бір-біріне сілтеуден басқа жауап қайырмайды да. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бірде бір көлік жүре алмайды. Аяқ киімнен дым қалмайды. Мен қайта-қайта оны сатып алатын қаражатым қайда? Аталған мәселе бойынша Қарағанды сұлу ұйымының басшысымен жүздеспек болғанбыз. Олар Яблочная, Добыдова және басқа да өзге көшелер біздің құзырымызға жатпайды. Ағымдағы жылы тұрғындарға қайырымдылық ретінде Яблочная көшесі бойынша тастар төсеп берген болатымыз, ал олар оған қанағат тұтпай отыр деп ренжісін білдірді. Біз қайырымдылық ретінде мамыр айында Яблочная көшесі бойынша жөндеу жұмыстарын жүргізіп, тіптен тастарды өз күшімізбен жасап кеткен болатынбыз. Ал қалған көшелерді өздері немесе әкімшілік жасасын. Ондай қаражатты бөле беретін шамамыз жоқ.
Ал қалалық әкімшіліктегі атқамінерлер аталған көшелер олардың құзырына жатандықтарын мойындағанмен әзірге қаражаттың жоқтығын айтты. Десекте ағымдағы жылы қаламыздағы осы сында көшелердің бір қатарында жөндеу жұмыстарын жүргізілген көрінеді. Сондықтан әзірге шыдамдылық керек деп мәселені жылы жабуды жөн санады. По этим улицам. Бұл көшелер жөндеуді қажет ететіндігін біз білеміз, бірақ ешқандай әрекет жасай алмаймыз. Тұрғындарға әзірге күтуден басқа амалдар жоқ. Жөндеулер жүргізіліп жатыр, барлығын бір жылда жасап біту мүмкін емес. Үш жылдан бері қала тұрғындары дәл осы мәселемен алысып келе жатқан көрінеді. Олар әкімшілік тарапына да шағым жазған, бірақ қалалық жоспарда белгіленбеген көшені сылтаулатып отырған олар ешқандай амал әрекет жасаудан бас тартып отыр. Аймаз Ағатай, Жахан Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Автобусы жоқ аялдама. Ержанов көшесінің тұрғындары осындай шағыммен редакциямызға хабарласты. Аталған көшеде жүретін 18 және 8-ші қоғамдық көліктерін жолаушылар осыдан бір жыл бұрын көріпті. Енді олар қала ортасына жаяу баруға мәжбүр. Ал наразы білдіргендердің көбі зейнет жасындағылар. Тақырыптың түйінін анықтаған Айман Сағатайдың репортажы. Ержанова көшесі бойынша шағым түсірген зейнеткерлер қоғамдық көліктің жоқтығына наразы. Осының себебінен жаяу жүруге мәжбүр болып отырмыз дейді олар. Тіпті емханаға барудың өзі қиямет қайым болыпты. Осыдан бір жыл бұрын бұл жерден жүрген 18-ші және 8-ші нөмірлі көліктердің қарасы да көрінбей кетіпті. У нас раньше был. Бұрын біздің көшеден 19, 18, 8, 58 сынды қоғамдық көліктер ағылып жататын. Қазір солардың біреуде жоқ. Бұл деген масқара ғой. Қарияларға мүлдем обалдық жасап отыр. Мына күймен біз қалай жүреміз? Автобусқа тапшы болған қала тұрғындары шағымданып әкімдікке де барып мәселені шешуді өтініпті. Алайда ол жақтағылар бұл аймаққа жүретін көлік өзін өзі ақтамайтынын айтып отыр. Яғни маршруттың кіріс табысы шығынды өтей алмайды екен. 2015 жылдың басында қалалық қоғамдық көліктердің маршруттарына өзгерістер енгізіледі деп жоспарланып отыр. Сол кезде Ержанов көшесіне жаңа автобустардың жүруі де көзделген. Ал қазір ешқандай әрекет жасай алмаймыз. Тағы бір айтатыны, ол жерде жолаушылар аз. Сондықтан шығын көп, тіптен ақталмайды. Ал биыл бұл ауданға жаңадан жол төселіп, тіпті аялдамалар да жаңартылды. Тұрғындар болса, бұл кім үшін немесе не үшін деген сауалды қоярға есік таппаған. Біз әкімшілікке де жүгінгенбіз. Ешқандай жауап жоқ. Жаңа жол, жаңа аялдама, қашанғы жаяу жүреміз? Бұл мәселенің шешімі бола ма өзі? Біздің ең үлкен проблемамыз осы жақта бір остановка жоқ. Автобус, бір автобус жүрмейді. Баяғыда 8-ші маршрут таптамаша жүретін, 18, 58 маршрутқа. Енді қазіргі заманда жаңа остановка қойды. Бірақ бір автобус та жоқ. Қалалық әкімшілік өкілдері кезінде 18-ші және 8-ші автобустарының болғанын жоққа шығармады. Халықтың аздығынан жоғарыда аталған қоғамдық көліктерге пайда түспей құлдырауына әкеліп соққан. Сондықтан қазіргі уақытта тек 58-ші маршрут қызмет көрсетуде. Обслуживание улицы Ержанова. Ержанов көшесінің тұрғындарына жүйелі түрде 58-ші қоғамдық көлігі қызмет көрсетуде. Автобустың интервалы 20 минутты құрап отыр. Оның жүру графигі 3-тен 6-ға дейін көбейтілген. Ержанов көшесінің тұрғындарына әзірге екі аяқтың күшіне сеніп біраз жүрулеріне тура келеді. Себебі шенеуніктер бұл мәселені тек түсіндірумен ғана шектеліп отыр. Ал іс жүзінде келесі жылы автобустардың саны көбейеді айтуларынша. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив».
Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtech не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы ауыл аймақтағы ағайын тұрмысының жөнделуіне көп мүмкіндік беруде. Бағдарлама аясында соңғы 3 жылда өңіріміздің 10 мыңға жуық адамы екі қолға бір күрек тапқан көрінеді. Сонымен қатар бірнеше жұмыспен қамту орталықтары ашылып, халықты әр салада ақпараттандырып, қаржылай көмек алуға кеңінен мүмкіндік туғызған. Бұл жөнінде облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің төрағалығымен өткен кеңесте мамандар мәлімдеді. Аймақта бірнеше жұмыспен қамту орталығы ашылды деп еске салды облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының жетекшісі Серік Әкенов. Оның айтуынша, орталықтарға жұмыспен қамту бағдарламасына қатысты сұрақтарымен 15 мыңнан астам адам келген. Оның басым бөлігі бос орындарға жұмысқа тұрғызылып, мыңнан астам әлеуметтік келісімшартқа қол қойған көрінеді. Тіпті бұл бағдарламаға ден қойып, болашағына бағыт алғысы келген жастар қатары күн сайын арту үстінде, дейді ол баяндамасында. Жұмыспен қамту бағдарламасы аясында біздің орталықтар халыққа үзбей қызмет етуде. Сонымен қатар шағын несие алып кәсібін ашқысы келгендер үшін 755 миллион теңге беріліп, жоспар 103%-ға орындалды. 347 шағын несие мал шаруашылығымен айналысқысы келгендерге берілді. Жалпы облысымызда бұл бағдарлама қарқынды жүргізілуде. Бағдарламаның бірінші бағыты бойынша 88 жобаны жүзеге асыру жоспарда тұр. Сонымен қатар Серік Әкенов өңірімізде жұмыспен қамтылғандардың сан артып келе жатқандығын атап өтті. 2011 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда жалдамалы жұмыскерлер саны 31 мың адамға көбейсе, өз бетімен жұмыс істейтіндер саны 24 мыңға кеміген. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында ел дамуының стратегиялық бағыттары мен мақсаттарын нақты белгілеп берді. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасын жүзеге асырудың ажырамас бөлігі болып табылады. Сондықтан бағдарлама аясындағы әрбір қадамды назардан тыс қалдырмау керек, деді Нұрмұхамбет Әбдібеков. Барлық аудан қала әкімдері осы стратегиялық бағдарламаны жүзеге асыруға назарын күшейтуі тиіс. Жоспарланған көрсеткіштердің бәрі уақытылы жүзеге асуы тиіс. Бағдарламаның жүзеге асырылу барысы ай сайын қаралып бақылауда болады. Халықтың жұмыспен қамтылуы да, кірісінің артуы да осы жұмыстың басты нәтижесі болуға тиіс. Кеңестің қорытындысы бойынша облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қала және аудан әкімдеріне жұмыспен қамту 2020 бағдарламасын жүзеге асыруға бөлінген қаржыны уақытында игеруді тапсырды. Сонымен қатар аймақ басшысы аталмыш бағдарламаның бірінші бағытын осы жылдың 1 желтоқсанына дейін аяқтауды және 2015 жылға дейін жұмыс орындарымен қамтамасыз ету мәселелерін толыққанды шешуді жүктеді. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында көптеген кәсіпорындар қанатын кеңге жайып, жұмыссыздықтың алдын алуға септігін тигізуде. Тасы өрге домалаған кәсіпорындардың бірі нәтиже сүт фабрикасы. Өнімі өңірдегі халықтың сұранысын толыққанды қамтамасыз етіп, ауыл шаруашылығының өркендеуіне оң ықпал етуде. Нәтиже сүт фабрикасы жауапкершілік шектеулі серіктестігі халықты ағайраны бал қаймағымен қамтамасыз етіп отырған облыс көлеміндегі көшбасшы кәсіпорын. 200-ге жуық адам нәпақасын тауып отырған зауыттың келешегі де зор. Мекеме басшысы Азамат Түсіпбеков облыс әкімдігінде өткен үйлестіру кеңесінің кезекті отырысында мемлекеттен субсидиялау уақытын ұзарту мәселесін қойды. Сонымен қатар кәсіпорынның алға қойып отырған міндеттеріне тоқталды. Біз нәтиже сүт фабрикасы бұл техникалардың керектігі жаңағы молоковоздар ауылдық шаруа қожалықтарынан сүтті біздің фабрикаға жеткізу үшін жаңағы 10-20 будка біздің жаңағы тұтынушыларға біздің өнімімізді жаңағы жақсы жағдайда, қолайлы жағдайда жеткізіп беру үшін керек. Жалпы үйлестіру кеңесінің кезекті отырысында 20-ға жуық кәсіпорын даму кәсіпкерлікті қолдау қоры мен екінші дәрежелі банктердің қолдауына ие болды. Алайда мемлекеттік субсидиялауға өтініш білдірген мекемелер үйлестіру кеңесінің комиссия құрамына техника не болмаса қондырғылар алу жоспарларымен таныстырды. Бизнестің жол картасы 2020 және моноқалалар дамыту бағдарламалары шеңберінде кәсібінің нәсібін арттыруға құлшыныс білдірген. Жезқазған қаласының кәсіпкерлері де өз ұсыныстарын алға тартты.
Средняя заработная плата. Біздің кәсіпорын қызметкерлерінің орташа жалақысы 120 мыңды құрап отыр. 75 адам қызмет етуде. Өз жобамыздың облыс әкімдігінен қолдау тапқанын сұраймыз. Жаңа техникалар алу жоспарымызда бар. Жалпы сомасы 136 миллион теңгенің жобасы 30-дан астам бос жұмыс орындарына сұраныс жасамақ. Сонымен қатар үйлестіру кеңесінде моноқалалар дамыту аясында Шахтинск-Теміртау қалаларындағы жобалар қаралды. Монша кешенін салу, автомобиль жолдары, тұрмыстық қалдық үшін арнайы техника алу және өзге де ұсыныстар талқыға салынды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков кәсіпорын басшыларының істеріне сәттілік тілеп, өз талабында тілге тиек етуді ұмытпады. После получения протокола. Мемлекеттік бағдарлама шеңберінде қолдау тауып отырған кәсіпкерлердің ісі алға басуына тілектеспін. Әрине, біздің тараптан тек қолдау болатыны анық. Дегенмен қаншама бос жұмыс орындары да ашылып жатыр өздерімізде. Әрбір мекеме кемінде 1-2 мүгедек мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыс қалса, бұл да ел игілігі үшін болмақ. Сол жағында қарастырыңыздар. Отырыс соңында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков көтерілген мәселелердің барынша шешімін табуын жүктеді. Сонымен қатар аудан қала әкімдеріне үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы шеңберінде өзекті өңірлердегі өнеркәсіп саласын арттыруды тапсырды. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде жастарды жұмысқа орналастыру, баспанаға қол жеткізу қоғамдағы ең күрделі мәселелердің бірі. Қаламыздағы Евней Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде өткен Моби-Инфо жастар ақпараттық жәрмеңкесі студенттердің осы мәселені оңтайлы шешуіне жол ашты. Шараға бірнеше банк өкілдері мен халыққа қызмет көрсету орталығының жергілікті мамандары қатысты. Тегін ақыл кеңес алуды осы жоғары оқу орнының студенті Айдана Сейсенбекте асыға күтіпті. Республикалық деңгейде жүргізіліп келе жатқан жұмыспен қамту 2020 бизнестің жол картасы қолжетімді баспана бағдарламалар жөнінде толыққанды ақпарат алуды көптен бері ой елегінен өткізіп жүріпті. Білікті жастар жұмыссыз қалмайды деген ұстанымды өмірлік қағида қылған Айдана өткізіліп отырған шараның жастар үшін пайдасы тиеріне сенімді. Бұл жәрмеңкені студенттердің бітіргендеріне, немесе жаңағы бітіп жатқан студенттеріне жұмыс табуына көп ықпалы тиіп жатыр. Бұған дейін де бұндай жәрмеңкелер өтті және сол жәрмеңке арқылы өздеріне жұмыс тапқан көптеген достарым, таныстарым бар. Бұндай жәрмеңкелер өткізілгені өте дұрыс шара деп ойлаймын. Тегін консультациялық көмек көрсетуге бағытталған шараға аталмыш оқу орнының 100-ден аса студенттері жиналды. Сондай-ақ ақыл кеңес беруге мемлекеттік орган қызметкерлерінен басқа Тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционерлік қоғамы мен Цесна банк акционерлік қоғам өкілдері шақырылып, қатысушылардың барлық сауалдарына жауап берді. Жастардың келешегіне бағыт-бағдар болып отырған ақпараттық жәрмеңкені ұйымдастырушылар бұл іс-шара жөнінде былайша түсінік берді. Бұл жәрмеңкенің барысында жастарға мемлекеттік бағдарлама қолжетімді баспана 2020 жұмыс басты 2020 кәсіпкерлікті дамыту бағдарламалары бойынша қолдау консультация берді. Басты күтілетін нәтиже жастардың аталмыш бағдарламалар бойынша ақпараттық деңгейінің артуы. Аталмыс іс-шара адамдарды жұмыспен қамтуға көмектесу, әлеуметтік қорғау шаралары туралы ақпарат беру және жалпы еңбек нарығындағы жағдай туралы айтып, жеткізу мақсатында өткізілді. Мемлекеттік жастар саясатының 2020 жылға арналған тұжырымдамасының миссиясы да осында жатыр. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабас, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін таңертең Олимпийский көшесінде қала тұрғындары полиция қызметкерлері мен олардың жүздеген техникасын тамашалап 27 жас қызметкердің ант қабылдауына куә болды. Сонымен қатар тәртіп сақшылары арнайы қысқы киімдерінде салтанатты түрде киді. Биылғы жылдың соңына қарай қарағандылық полиция қызметкерлерінің қатары көбейді. Осыған орай Шахтер стадионының маңында арнайы жиын өткізіліп, 27 жас полиция қызметкерлері ант қабылдап, шаһар тәртібін сақтауға белсене кірісті. Қысқы киімге ауысуына байланысты сақтылық тарамдылық өтіп отыр. Осыған байланысты осыны пайдалана отырып, біздің қатарымызға жас полиция қызметкерлері қосылып жатыр. Жаңа рәсми түрде осы жас қызметкерлер ант қабылдап, лейтенанттық шенін алып, погон тапсырып жатырмыз. Бүгін Айзада Ахметова үшін қуанышты күн. Ол салтанатты түрде отанына адал қызмет етуге ант қабылдады. Ол кішкене кезінен бастап полиция қызметкері болуды армандаған. Ата-анасының қолдауымен алға қойған мақсатына жетіп, тәртіп сақтау саласында еңбек етуде. Я очень
рада. Біз бүгін ант қабылдадық, мен өте қуаныштымын. Ішкі істер департаментінің қатарына кіргеніме, отаныма қызмет етемін. Қандай жағдай болмасын, оны қорғаймын. Полиция қызметкерлері тек ант қабылдап қойған жоқ. Жиналған тұрғындар алдында дайындықтарын паш етіп, әскери өнерлерін көрсетті. Сонымен бірге спорт түрлерінен де мықты екендіктерін дәлелдеді. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспан, бірінші қараған телеарнасы. Теміртау мұражайына Петербургтен балауыздан жасалған мүсіндер топтамасы келді. Гиннестің рекордтар кітабындағы бірегей адамдардың мүсіні металлургтер шаһарының тұрғындарын алғаш рет қуантып отыр. Бұл бейнелер нақты көлемде балауыз бен силиконнан жасалған. Көрме жайында толығырақ тілші материалында. Көрмеде ертегі әлеміндегі сүйікті кейіпкерлер мен әлемдегі бірегей адамдардың елу мүсіні қойылған. Американдық ең танымал анимациялық фильмнің кейіпкерлері Шрек пен Есек, үлкен құлақты адам Франсуа Пеле, ең кішкентай егіздер, ең үлкен аяғы бар адам да бар. Оның табанының көлемі 60 сантиметр болса, бойы 2 метр 15 сантиметр. Мұнда кейбір мүсінде тірі адамды еске түсіріп, қасына жақындап қалсаң, қазір-ақ сенімен сөйлесіп кететіндей ерекше әсер қалдырады. Мне очень понравилось. Мұнда тек балаларға ғана емес, ересектерге де қызықты. Тіпті кейбірі жанды секілді, қорқынышты. Жаратылысы мен болмыс бітімі елден ерек қасиеті мен қабілет қарымы таңданыс туғызған жандардың балауыз мүсінін жасап шығару шеберлерге оңайға соқпайды дейді көрме ұйымдастырушы Юлия Овсянкина. Айтуынша, кімнің мүсінін жасауға жеттігін әуелі шығармашылық кеңес шешіп алады. Кейін мүсін таңдалғанда оның жан дүниесі мен кейпін, кескін келбетін зерттеу жұмысы жүреді. Шебер өзінің кейіпкері жайлы бүкіл мәліметті ақтарады. Суретін жинайды, кітапханаға барып, ол туралы жазылған кітаптарды оқиды. Егер ол тарихи тұлға болса, онда сол туралы түсірілген киноларды көреді. Осыдан соң шебер мүсін бейнесі көз алдында анық айқындалғанда барып, іске кіріседі. Көрмені көргенде, көрмегенде арманда қалады. Сонымен қатар мұнда керемет дауысты қытай қызының екі басы екі түрлі әңгіме айтып, бір-бірімен келіспей ұрсып жататын сәттері көпшіліктің көңілін көтереді. Әр кейіпкер өзінше қасиеттерімен елді елең еткізіп, қуанышқа бөлеп жатты. Петербордан келген балауыз мүсін топтамасы Теміртау қаласында бір ай болатын көрінеді. Гүлнәзе Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше, қайырлы күн.